Болгарияда шапалақтап шауған қар салдарынан 450 мыңнан астам тұрғын жарықсыз қалды. Елдің оңтүстік өңірінде көлік қатынасы қиындаған бірқатар аймақта қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Әсіресе ел астанасы Софияда жағдай қиын болып тұр. Мұнда соңғы екі тәулік ішінде қалындығы 30-40 сантиметр қар түсіпті. Коммуналдық қызмет өкілдері шаһар көшелерін тазартып үлгермей жатқанын айтып отыр.